Может, болды, әкел, шыныңды әкел, қалақ әкел, шыны әкел. Мен мына шағам, бұрап қана шағайын деп тұрмын осыны бүгін. Шағалам бей бұрап. Шағатын Бүгін шығарсың. Ұлым да кетті екен, осыны. Күш бітіп кетті ма саған? Күш бітіп тұр маған, бір бұрап шағайын деп тұрмын осыны. Ай, шағылмайды. Шағалам ба? Шағылмайды. Орамал әкелші. Орам. Қол таянып тұрған қылшы мына. Мен шағам Әкең осыны. Қажымұқанның ұрпағы тұрса шағады. Тап осыны шақпасам мен бар ғой. Әкел бір орамал. Ай, шағылмайды. Ой, Ойбай, шағылып кетті. Қандай екен? Шағам екен? Бірақ қайда шағып алдыңыз ғой? Күшті. Ойбай. Не деген бұрады мен мына?